көзін байлап сурет салатын дарынның ерекшелігі жайында тілшіміз баяндайды. Ринат Елубаев ерекше дарын иесі. Жас суретші ой қиялынан туған бейнелерді қағаз бетіне түсіріп қана қоймай, саз балшықтан мүсін жасаумен айналысады. Шетелдік танымал шоуға қатысып, көпшілікті талантымен тәнті еткен. Жалпы көзбен сурет салып, оны таңғалдырып, бәрі қалай деген сияқты, адамзат істемеген нәрсені қалай істеп тұрсыз деп. Деген сияқты сондай бір қызықты дүниелерді көрсетіп, алдында бір Мәскеуге барып, сөйтіп бір сондай бір таңғалдырып, сөйтіп ақыры бүйтіп болсай өзінен өзі айналдырып алып келіп, сол удивительный видеодан бірақ шығарды. Мұнымен қоса ерекше дарын иесі ақш, Италия және Беларусь елдерінде өткен халықаралық байқауларға қатысып, жүлделі орындарды еншіледі. Оның еңбектері елімізде ғана емес, шетелдерде де жоғары бағаға ие. Қылқалам шебері өз туындыларында түрлі стиль мен техникаларды қолданады. Оның картиналарынан өткен заман мен бүгінгі күннің сабақтастығын байқауға болады. Импрессионист суретшілерде мен оны Клод Монеге ұқсатамын. Білетін шығарсыздар, Клод Моненің әлемге әйгілі қолшатыр ұстаған бойжеткен атты туындысы бар. Міне дәл сол суреттегі реңкті бояулар Ринат Елубаевтың суреттерінен де көрініс табады. Ринат сурет салумен шектелмейді. Поэзия, кино саласында да өзіндік қолтаңбасын қалдырған. Алдағы уақытта Нұр Сұлтан қаласында жеке көрмесін өткізіп, көрермендерін жаңа туындылар